Назарларыңызда жаңалықтар. Тұмса табиғат тапталып тында. Келер жылы Бауым Тоғайы қала әкімдігінің қарауына өтуі мүмкін. Осылайша шенділер қобырсыған қоқысқа қақалған бақты аман алып қалмақ. Бұл ақпарат Тоғайдың қазіргі иесі Іле Алатау ұлттық табиғи паркіне майдай жаққан. Баяғы жартас сол жартас. Жеті жылдан бері Бауым Тоғайының бағы жанар емес. Десе де мемлекеттік маңызы бар табиғи аумақтың аянышты халін ретке келтіру үшін жыл сайын бюджеттен 8 миллион теңге бөлінеді екен. Әйтсе де осыншама аумақты айнада етіп таза ұстауға небәрі 12 ғана қызметкер жұмылдырылған. Шамамен 140 гектар аумақты қамтитын жерді жайқалтуға қыруар қаржы бөлінсе де шама шарқы жетпеген Іле Алатау ұлттық табиғи паркі Бауым Тоғайы әкімдік қарамағына өткенін қалап отыр. Бауым бағы Алматы қаласының ортасында орналасқандықтан бізге тиімсіз сол Алматы қаласына өткен дұрыс болатын еді. Неге десеңіз, қаланың бұл бақты күтіп баптауда басқа да жұмыстар жүргізуге мүмкіндігі көп. Ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері Бауым Тоғайын қалпына келтіру шараларын былтыр бастаймыз деп уәде еткен еді. Бірақ нәтиже мардымсыз. Тіршілік нәрінен тапшылық көріп отырған Тоғайды суару жобасы енді келесі жылы іске асырылуы ықтимал. Ол үшін 140 миллион теңге қаражат қажет. Жоба бойынша міне қазір мынау 14-ші жылы мынау бірінші бастапқы несін су жағын қамтамасыз ету үшін мынау құжаттамасын дайындадық. Енді биыл міне 16 жылға бюджетке енгізді Іле Алатау ұлттық паркі. Бюджеттік өтінім өткізді 140 миллион теңгеге. Енді ол ары қарай көреміз. Осылайша көреміз деумен келе жатқан министрлік бір шешім шығарғанша Бауым Тоғайының түрі тозып барады. Оның үстіне аталған аумақ қылмыстың ортасына айналғаны да көпке аян. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 2 жыл бұрын шаһарымыздағы орталық мәдениет және демалыс саябағы жекеден коммуналдық меншікке қайтарылған еді. 1,5 ғасырлық тарихы бар парктің содан кейін сәні кіре бастады. Енді Алматының өкпесі іспеттес Тоғай әкімдік құзырына қайтарылса, қала тұрғындарының демалыс орнына айналуы бек мүмкін. Әйгерім Ердәулетқызы, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.